сондай ақ алдыңғы жұмыста мен қарастырса ә, естеріңізде болса яғни жұмыс жасау барысында бізде байланыс парақшасында сайттың оң жақ бөлігінде төменде осы Google Google Map, яғни осы Google-дың әлемдік картасын ұсынған болатынбыз алайда бізде қазақстанда соның ішінде алматы қаласында осы tуги сайты өте көп танымал екен белгілі сондықтан мен қазір ойланып осы туgiсті неге қоспасқа деген ой келді сондықтан осы tугисті мен қазір map маптың орнына қосамын және сіздерге қалай істелінетін көрсетемін ол кішкене әдемі және анық мағлұмат береді деген ойдамын енді ол үшін бізге tugis сайтының қажетті мағлұматын алу керек ол бізде мына мекен жайда орналасқан екен бұл мекен жайды мен сіздерге қазір кішкене үлкейтіп жазайын тағы айта кететінім Googleдан іздесеңіз яғни бұл мағлұматты сіз оңай табасыз енді мен осы мекен жайға барамын және осында көріп тұрсаңыздар міне ә, жазылған осы виджеты дейді осы tugis компаниясының wordpressке немесе басқа да программаларға арнап жасаған бағдарламаға арнап жасалған виджеті яғни осы виджетті мен қазір біздің сайтқа орнатамын көріп тұрсаңыздар бізге ұйымды компанияны таңдаңыз дейді яғни мен осы жерге өз компаниямды орнатуым керек алайда біздің компания әлі тугиске мен әлі орнатпадым сондықтан мысал ретінде мектепті тағы да мысалға алатын шығармын енді мен мұнда біраз үлкейтейін және бір мектепті табайын яғни алдында алған мектепті қайта қойсам деген ой келіп отыр Сәтпаев, розбакиев көшелерінің қиылысында бізде мына жерде бір мектеп болған школа екі қабатты мектеп дейді жарайды осы мектепті неге белгілеп алмасқа мысал ретінде алпыс бесінші мектепті мысал ретінде аламын енді қалай таңдайтын қазір кішкене жазып жіберейін яғни мен мынаны көшіріп алайын және осында орнатайын іздеу нүктесін басайын және міне көріп отрсаңыздар бізге осы жерді белгіледі дейді яғни біз мен осы сәтбаев жүз бір жалпы орта мектепті мысал ретінде алдым бұл жерге сіз компанияның атын аласыз енді мен ары қарай нүктесін басамын және мына жерде лицензиялық шартты ұсынып отыр сіз лицензиялық келісім шартты бір оқып шығасыз бұнымен танысқан дұрыс болады деген ойдамын сондықтан оқып шығыңыз және оқыдым нүктесін басқан соң бізге қажетті кодты алу керек міне мұнда бізге қажетті код берілді және осы кодты енді яғни программалық кодты бұл аса қатты сізге өзгерістер жасай алмайтыныңыз түсінікті алайда бірнеше нұсқай кететін нәрсе ол осы ұсынып отырған картаның көлемі қандай болатыны енді мен соны қарастырайын яғни міне көріп отырсаңыздар width дейді яғни осы картаның ұзындығы 640 пиксель болады және оның биіктігі 600 пиксель болады мен осыны кішкене кішірейтейін яғни қалай кішірейтемін енді мен ойлап отырмын мысалы бірінші бұны көшіріп алайық қазір бізге міне скопировать нүктесін басайын қарап отырсаңыздар жаңа шығып жоғалып кетті яғни буферге бұл кодты көшіріп алдық енді қажетті бетке орналастырамыз ол бізге pages соның ішінде барлық парақтар және біз мына Map-тың орнына бізге қажетті Tugis-ті орнатамыз енді интернет менің жұмыс жасауыма кедергі келтірмесе екен деген үмітім бар еді алайда ақталмаған сияқты қайтадан тақталы, құралдар тақтасын қайтадан ашып көрейін басқа жерден интернетті тағы бір тексерейін міне құралдар тақтасы әрең дегенде ашылды менде өкінішке орай интернет кішкене қатып қалды сондықтан қайта ораламын және парақшалар және оның ішінде бізге барлық парақша керек сонда бізге жаңа көшіріп алған кодты орнатуға мүмкіндік болады яғни біз ол байланыс парақшасы болатын және осында қарап отрсаңыздар міне текст оның ішінде осы жерде бізге google мапқа қажетті мағлұмат берілген осы мәліметті әзірге көшіре тұрамын және орнына жаңа тугистен көшіріп алған кодты қоямын міне мынау tугистен алынды міне мына берілген код соның ішінде міне қарап отырсаңыздар жалпы орта мектеп дейді алпыс бесінші міне бізде осы мағлұматты мен осында көшіріп орнаттым Еш нәрсе созбай дан нүктесін басуға болады сондай ақ мына жерге тақырыбын жазуға болады мысалы қалай десе қалай жасақ болады ә, біздің алматы қаласындағы біздің алматы қаласындағы мекенжай жарайды дан нүктесін басайын апдейт нүктесін басайын интернет мені жұмысымды кедергі келтірудер, бірақ тағы да жаңарту нүктесін бастым осында хабарлама парақшасын яғни байланыс парақшасын мен қазір басамын және көрдіңіздер біздің тақырып пайда болды біздің алматы қаласындағы мекен жай дейді енді төмен жағына қарасақ міне Сатпаев атында ә, Сатпаев 101, яғни бізде осы орта мектеп мысал ретінде алынған орта мектеп осы біздің сайт, ә, сайтта пайда болды яғни сізде мысал ретінде кез келген өзіңіздің компанияның мекен жайын осында осылай орната көріп отырсаңыздар бұның көлемі тым үлкен сияқты мен оны кішірейтуге тырысайын яғни оны өзгерту үшін тек қана осы виджеттің ішінде Edit нүктесін басып бізге қажетті жерде көлемді табамыз яғни Width дегені ол ұзындығы мен мысалы 540 деп алайын және биіктігін мысалы 400-ге дейін кішірейтуге мүмкіндік болады дан нүктесін басайын және update нүктесін басамын сайттың алдыңғы парақшасын жаңартамын және көріп отқандарыңыздай бізде осы берілген карта қазір әдемі яғни сыйымды тұр яғни осы мені менің көңілімнен шығады яғни осы болады енді көріп отқандарыңыздай бұл жерде жылжытуға сондай ақ кішірейтуге сондай ақ картаны үлкейтуге яғни сіздің мекен жайыңызды оңай табуға мүмкіндік береді сондай ақ көріп отқандарыңыздай бұл жерде мына контакт формасы яғни байланыс формасының үстінде мағлұмат жоқ сол мағлұматты мен алдында мысал ретінде жазып алдым енді қызығушылық танытқаныңызға алғысымызды білдіреміз бізде ә, біз сұрақтарға және ұсыныстарға әрдайым ашықпыз біз үшін әрбір байланыс маңызды деген мәтінді мен көшіріп алайын және сонда орнатайын яғни тағы да парақтарды өзгерту жеріне келеміз яғни тайтл ретінде берейін мысал ретінде дан нүктесі және парақшаның алдыңғы жағын қарастырамыз яғни біздің парақшада қызығушылық танытқаныңызға алғысымызды білдіреміз біз сұрақтарға және ұсыныстарға әрдайым ашықпыз біз, біз үшін байланыс маңызды деген мәтін пайда болды жарайды керемет енді ары қарай не сұрақ бар екен қарастырайық